Мен негізі таксовод етіп жүрген адам. Жүрем, мына екі жігіт тоқтатты да, ассалаумағалейкум аға, мынау Жезқазғанский трасса бар ғой, Жезқазған кетіп бара жатқан кездегі, сода ана Сталинский каналдан өткен бойда оң жақ бетте Алтын тас деген брусчатка құятын мекеме бар деді. Сол жерге туда обратно деді. Қоя түсі айналайын, интервью беріп жатыр қонақта, қоя түсай. Өшір. Туда обратно болса 7000 дедім. Аға түссеңізші шамалы деді. Жарайды деп 1500-ға келістік. Аға үстіміз шаң-шаң болып тұр, мына жерде стройка істеп жатырық деді. Сонымен, о айналайын інім, главный құспасаңдар, сосын жаңа құз дейтін бір бәлелер қалып кетпесе болды. Тамам, шаң деген не ол? Өзім қағып ала салам. Отырыңдар дедім. Жөн сұрасып кетсем, Қарақалпақстан жігіттер екен екеуі де. Түрлері қазақ, тілдері қазақ, қазақпен бір туғанбыз деп қояды. Айналайын бауырларым, мынау ел асып, үй асырап жүр екенсіңдер. Сендерге скидка 1450 теңгеге апарып алып келем дедім. Ой аға керек емес, минетіңіздің ақшасын жемейміз, 1500 теңгеңізді береміз дейді. Минет кім істейін деп жатыр десем, сіз дейді маған. Айналайын бауырлар, минет сенеттеріңді қойыңдар, туда обратно апарып алып келем, болды сосын десем, ой аға бізде Қарақалпақта минет етсең емерсің, минет түбі рахат деген сөздер бар. Сіз минет етіп жүрсіз, минетіңіздің ақшасын жемейміз, 1500 теңгеңізді береміз дейді. Наяптық маған не деп тұр деп қоям. Айналайын көкем, минет те, ему де, рахат та керек емес. Екеуіңдікі жай ма? Қаланың сыртына такси заказ беріп жатқандарың осы екен ғой. Алтыншы ауысқи інілерін шақырсам, екеуіңді жаяу қайтасыңдар деп отырмын. Аға келдік деп. Қарасам, неше түрлі брусчатка, бордюр, плитка сататын жер екен. Мынаны үй жаққа төсеп алатын екен деп қоям. Сөйтіп барып сұрасам, бағасы да арзан, доставка бар екен еще. Сонымен жаңа брусчатка сататын балаға барып, інім саған ескерту болсын, байқа, ана екеуі келіп саған 1500 теңгеге минет предлагать етеді. Байқа деп отырмын. Жаңа балалардың біреуі келіп, ағаны 1500 теңгеңіз сізге вперед беріп қоя берейік деп ақша беріп тұр. Ана брусчатка сататын баланың көзі банкі, япшамайды деп қырғын төбелес сол жерде. Милиция жетіп келіп бірден, полиция деген ол менің артыма бір экипаж салып қойған ғой уже. Скорый келіп, бардак мына жер. Сөйтіп енді біліп жатырық қой жаңа минет деген Қарақалпақтардың тілінде еңбек деген екен. Еңбек етсең емерсің, еңбек түбі рахат деп мақалдарын айтып жатыр екен ғой маған. Қақтан білейік. Еще түсінбей жатырық қой бағана. Аға сіз де минет жасап жүрсіз, біз де минет жасап жүрміз, жол жөндеп жатырық. Бүкіл Қызылорда халқына арнайы минет қылып жүрміз ғой деп жатқан. Қақтан білейік оны? Мен анау орыс қатынның жаңа минет 2000 дегеннен кейін қорқып қалған боласыз, минет деген сөзден әкең ауысың. Сөйтсем Қарақалпақстанша жаңа еңбек деген минет деп айтылады екен ғой. Білмей қалдым ғой мен. Кешірім сұрап жатырмын жаңа балдардан енді.